Сәлеметсіздер ме 6-шы сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксель оқулығының студентс бүгін түсіндіріп беретін боламын, және бізде бөлімнің соңғы беттері 63-64 беттер. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Ендеше сабақты бастаймыз. Бірінші жаттығу exercise 1 look at the mail. Хатқа қара дейді. Who is writing it? Оны кім жазды дейді. What advice does Miraz give to Sanjar? Miraz Sanjarға қандай кеңес берді дейді, иә. Енді бұл жерде диалогты, яғни сұраққа жауап береміз, иә. Miraz is writing the mail. Miraz хатты жазды дейді. Miraz advises Sanjar to take short breaks when he feels tired and to exercise and eat healthily to boost his energy. Яғни Miraz Sanjarға шаршаған кезде, өзіңді нашар сезінген кезде кішкене демалыс ал және жаттығу жаса, дұрыс тамақтан деп кеңес берді дейді, иә. Енді екінші жаттығу exercise 2 read the mail and complete the gaps with the correct infinitive or ing form of the verbs in brackets. Жақшадағы сөздерге ing жалғауын дұрыстап жалғап толықтыруымыз керек. Listen and check. Тыңда және қайтала тексер дейді, иә. Dear Sanjar, Salam Sanjar, I was sorry to hear that you are feeling stressed about sitting your exams next week. I think I can help. It would be a good idea to take short breaks when you feel tired. Яғни осы сөздерді мұнда жазып шығамыз оқушылар. Келесі үшінші жаттығу exercise 3 use the prompts and the language in the box to give advice as in the example. Яғни үшінші жаттығуда кеңес бер дейді, иә. Кеңес беретін сөйлемге айналдыр дейді. Екінші сөйлемді айналдырамыз. I put on weight дейді. You should go on diet. Дәл солай осы сөйлемдерді көшіріп жазамыз. Келесі төртінші тапсырма exercise 4 listen to the dialogue between two friends about losing weight. What advice is given? Take notes under the headings advice expected and the results. Төртінші жаттығудың жауабын жазамыз. Келесі бесінші тапсырма writing жазылым бөлімі and mail giving advice. Кеңес беру жөнінде хат дейді. A friend has sent, яғни досымызға арнап кеңес беретін хат жазамыз. Оқушылар мына жерге мысал ретінде жаздым. Мен өздерің аттарыңды, ішіндегі информацияларын сәл өзгертіп жазсаңдар болады. Келесі бізде 64-ші бет соңғы edutainment дейді. 5-ші бөлімге толығымен қорытындылау жасаймыз. Бірінші тапсырма do you like a healthy lifestyle? Сен healthy дегеніміз бұл жерде дені сау өмірді ұнатасың ба дейді, өмір сүресің бе дейді, иә. Do the quiz to find out. Circle A most days and B some days or C never деп белгілейміз, иә. Бұл жерде бірінші тапсырмада, яғни бұл жерде орындайтын тапсырма әркім өзі орындайтын болады. Келесі екінші тапсырма you are celebrating World Health Day at school, яғни мектепте сендер дүниежүзілік денсаулық күнін тойлап жатырсыңдар дейді. Create a poster to persuade people to lead a healthy, яғни бұл жерде постер жасау керек. Бұны да сыныпта орындайтын тапсырма. Келесі үшінші тапсырма do the quiz, quizді орында дейді. Mark the sentences as true or false, яғни true or false'ты орындаймыз, иә. Әдеттегідей. Сөйлемдердің қасына true or false деп жаза саламыз. Келесі төртінші тапсырма look at the module 5, 5-ші модульге қара дейді and write a true or false quiz of your own дейді. Өзің сол 5-ші бөлім бойынша true or false тапсырмасын құрастыр дейді, иә. Мұнда мен мысал ретінде бір құрастырдым. Келесі 5-ші тапсырма exercise 5. 5-ші тапсырмада song дейді, read and listen to the song. Тыңдаймыз және өлеңді қайталаймыз. What sports does the singer like doing? Әнші қандай спортты ұнатады дейді. The singer likes skating, swimming, working out in the gym and playing tennis деп жазамыз. Келесі 6-шы тапсырма why is it important to do sports and have a healthy body and mind? Яғни 6-шы тапсырманың жауабы it is important to do sports because exercising regularly keeps you healthy and healthy people live longer and don't get ill so often дейді, иә. Яғни оқушылар осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Каналда барлық сабақтардан бір жоба тапсырма шығып жатыр. Кіріп қарап көрсеңдер болады.